қызды мысалы үшін ұзатқан кезде яқа ана не болып келін болып түседі ғой, сол кезде дайынды айтатын жер іріп ауызға салғандай әдемі сұлу, өте бір көздің жауын алатындай деген сияқты. Іріп ауызға салғандай вот такая суп сұлу қызды айтады. Іріп ауызға салғандай қазақ тіліндегі тұрақты тіркестердің бірі мағынасы сұлу, көркем, әдемі дегенді білдіреді. Оны жиі қазақ әдебиетінде кездестіруге болады. Ақын жазушыларымыз кейіпкердің сұлулығын көрсеткісі келгенде осы іріп ауызға салғандай деген тұрақты тіркесті қолданатын болған. Яғни бұл қыз баласының қандай сұлу екенін көрсетуге тырысқан. Ал қазіргі заманда бұл тіркесті көбіне қолданбайды, тек үлкендеріміз кейде сөз арасында пайдаланбаса, ал негізі қазір сұлу әдемі дегенді ғана қолданады. Білмедім. Ұзатылғандай емес па? Ата-анасы енші қалдырады ғой балаларына. Сол ғой енші деп айтады. Мен андайымдай артына жинағандарын бәрін қалдырып сол балаларына береді. Долясы ғой, то что положено, сыбағасы сияқты. Сондай мағына сияқты енші. Атасынан бөлек шығады үйден. Сосын то что салт дәстүрмен Құран оқытады бізде қазақтарда. Мұсылман адамдардың бәрінде деп ойлаймын. Чисто өзім қазақ емеспін. Не дейді сосын? Құран оқытып, батасын беріп, әке шешесі солай шығарады. Ол енші бергенде енді баласына береді енші. Жеке шыққанда еншісін бөліп береді. Және малынан, дүниесінен жеке шығарған кезде бөліп береді ғой. Негізі біздің халықта салт-дәстүр, жоралғылар өте көп. Соның бірі еншісіз ұл, кәдесіз қыз болмайды дейді. Яғни балалар ер жетіп жеке үй құрғанда ата-анасы мал мүлкін және де жеке үйін әкесі еншісін беріп шығарып салады. Соны біздің халықта оны еншісін беру деп аталады. Яғни еншісін беру кезінде егер де үйде шаңырақта атасы немесе әкесі жоқ болатын жағдайда үйдің үлкеніне артылатын жүк болып табылады.